препаратта өкпе тіні берілген гематоксилиноген бояумен боялған қалыпты жағдайда өкпенің альвеолалары мынандай ақ түсті болып келеді гематоксилиноген бояумен боялғанда. Мына жерден также альвеоланы көруімізге болады, бірақ та бұл альвеола бос емес, яғни белгілі бір сұйықтық жиналған бұл альвеоланың қабырғасына. Яғни бұның шетінде, яғни біз қабынудың ошағын көруімізге болады, және қабыну ошағының маңында лимфоциттерді көруімізге болады. Және де мінекей мына жерлердің барлығында жиналған бұл лимфоциттер. Және де осы қабыну ошағының маңында орналасатын бізде ірі алып жасушалы Пирогов Лангханс жасушаларын көруімізге болады. Вот осы белгілерге қарап бұның біз гранулемалы қабыну жататынын анықтай аламыз. Сонымен қатар диагноз ретінде туберкулезді гранулема деп диагноз қоямыз. Негізгі себебі ретінде туберкулез микобактериясы жатады, ақыры некроз болады, қолайлы ақыры, яғни ол инкапсуляция басатын болады, немесе қолайсыз ақыры ретінде эмфизема пайда болады, және де өкпенің жеткіліксіздігі.